Брат или брак картинасымен етене таныс Дәурен Серғазин бұдан былай режиссерлықты байқап көрмек. Жастар театрының белді актеры әзірге қойылымдарға жетекшілік етіп, тәжірибе жинап жүр. Өнер иесінің ендігі мақсаты қандай? Еш уақытта шындық айта алмай, шынай жылап не қуана алмай, шын дос болып, ғашығына жүректегі шын сөзінді айта алмағандығымызда. Көрерменнің көңілін тапқан Дәурен бүгінде жастар театрының белді актер. Осыдан 12 жыл бұрын аталмыш мәдениет ордасының құрылуына септігін тигізген ол, енді режиссерлықтың қыр-сырын меңгеріп жүрген көрінеді. Сәтін салып жатса, ниет бар, бірақ енді оған тағы да көп тәжірибе керек, көп білім керек. Сондықтан мүмкін болып қаларымыз, ол да ғажап емес. Театрда премьералар өте көп, өзім кейде режиссер ретінде де қойылым қоямын. Талантты өнерпаздардан құралған жастар театры еліміздің әр аймағын гастрольдік сапармен аралауды дәстүрге айналдырған. Оңтүстік Астанаға бет бұрған актерлар халыққа жанарымдағы жалғыз әуен спектаклін ұсынды. Бүгінгі спектакль енді қарасаңыздар, өздеріңіз көрсеңіздер, әуенге құралған. Бұл әуеннің ішінде жалпы жай ғана әуен емес. Осы әндерді тірілтуге тырыстық. Және осы әндерге жан беруге тырыстық. Бұл әр әндің өзінше бір спектакль, әр ән. Соң көрермендерге біздің мақсатымыз солын жеткізе. Театр труппасынан табылған Мерхат Амангелдинде соңғы кездері кино арқылы әйгіленіп жүрген жайы бар. Әсіресе каникулы офлайн комедиясы жас актерге танымалдылық сыйлаған. Этот бизнес-план принесет нам огромную прибыль. Это внутренний туризм. Театрда көрермендерім артқан шығар. Бір көрермендер сол кино арқылы танып театрға келіп жатыр. Ол бір жақсы жағы. Каникулы офлайннан кейін кішкентай балалар жақсы көре бастайды. Енді жастар театры Түркия еліне аттанбақ. Өнерпаздар онда 20 мен 29 сәуір аралығында өтетін халықаралық фестивальде бақ сынайды. 2-3 күннен кейін Турцияға, Турция еліне, Конья қаласына осы фестивальге бара жатқан бетіміз бар. Сол Жібек мюзиклын алып бара жатырмыз. Біз барып 20 күні фестивальді ашамыз Жібек мюзиклымен.